Aytaqım Vakıp. Aytiske Rakın, Aytaqım Bulgakıp. Birinci oranımız yeni balgar, Dalorganın akımı, Aytaqım Bulgakıp. Jetsu'dun jeldey esken jüyrük akını, jerdin men şıqaratın tepkisi var. Kança uaktan beri sahnanın şağın kaqan Aytaqın Bulgakıp, Jandarbek Bulgakıp'tın akesi Aytaqın Bulgakıp. Дәл осы шумақты мен күні кеше ғана айтқан сияқтымын. 60-тың асқарынан асып кеткенімізді аңғармай қалдық. Шыр етіп дүниеге келген кезінде атанам азан шақырып атымды Айтақын деп қойыпты. Сол Айтақын бүгін айтыстың Айтақынына айналды. 60-тың асқарынан 6 жасар Айтақынға қарап тұрсам, балалық шағым тым қысқа болды. Асық атып алаңсыз ойнап күлетін шағымда сиыр сауып, жүгер жинап, алатаңнан тұрып, анамызға қолғабыс болуға тырыстық. Адам баласы жаспен емес, жауапкершілікпен есейеді. Өмірдің өзі бізді талмас табандылыққа баулыды. Қоғамның қай саласын араласам да тыңғылықты еңбекпен нәтиже шығарсам деп еңбек еттім. Қызығым мен шыжығы қатар жүрген айтыста ел алдындағы жауапкершілікке атүсті қараған емеспін. Өнерге деген адалдық, тұрақты еңбектің нәтижесі екі ауыз сөзіміз елге тарап, хайрәлім деген әуенім айтыстың айнымас бір бөлігін айналды. Астанаңда Евразия, баспанаңда Евразия, базарыңда Евразия, ажарыңда Евразия, университетінде Евразия, айналайын айдеп жат, шашау жетсе бас алған бұл не деген безобразия. Менің есім тұрғанда не қыласың Париждің Версачи мен Шанелін, хайлайын, хайлайын, хайлайын. Осылай айтам ағаға, дұрыс берсе бағада, осы айтыс біткен соң, неге қатты айттың деп шығарып ап сабама, хайлайын, хайлайын. Ауылда Дәніш Рақышев атында халық театр болған, сол театрда еңбек еттім. Театрдағы өнерім мені айтыста көп шыңдалуға, менің айтысқа деген ерекше образ әкелуіме үлкен септігін тигізді. Тіпті алашқа әйгілі Асанәлі Әшімовтың өзі айтыстағы образыма қызығып, Қозы көрпеш Баян сұлу фильміне шақырды. Айтыстың әліппесін қолыма алға ұштатқан ұстаздарым Әбікен Сарыбаев пен Әсет Керіпбаев сынды жетісу жүйріктері болатын. 1987 жылы ең алғаш республикалық радио айтыста жүлдегер атандым. Бұл мені халық ақындары Қонысбай Әбілов, Әселхан Қалыбекова, Есенқұл Жақыпбектер бастаған жыр көшіне қосты. Содан бері аға буынның алғысын алып, қатарластарымен үзеңгі қағыстырып, жас буын ақындарымен жағаласып, жыр көкпарын тартып беремін. Бұл да бір Алланың берген маған абыройы шығар. Бәйгеге баптап қосқан Балғынбегім мен Жандарбегім менің қазақ айтысына қосқан үлкен олжам деп ойлаймын.
қазір де қарап жатқан жоқ. 40 жылға жуық өнердегі тәжірибемді немерелеріме, сондай-ақ жетісу жастарына үйретіп беремін. Ендігі жердегі арманым ақсүйек айтыс өнері келер ұрпақтың бойынан өшпей қазаққа тән суырып салмалы өнер жойылмаса екен деймін. Қазақ аман болсын. Қазақ бар жерде қара өлең мәңгі жасайды. Армысыздар, айтыс көшінің өрге жүзуіне тілекші болған ардақты ағайын, қадірменді жетісу жұрты, жетісу облысы әкімінің ұйымдастыруымен, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, айтыскер ақын, Айтақын Болғақовтың шығармашылығын арналған, айтыстың айтақын атты кешке қош келдіңіздер! Жетісу облысының бас ақыны, есімі елге танымал айтыс өнерінің қайталанбас шебері. Айтақын Болғақовтың шығармашылығына арналған кешіміздің алғашқы құттықтау сөзі Жетісу облысының әкімі Исабаев Бейбіт Өксікбайұлына беріледі. Армысыздар, ардақты ағайын, құрметті жетісулықтар, жерлестер, қадірлі алыстан ат тербетіп келген қонақтар, бүгін өзі кешелі бері қар жауып, табиғат бір жасарып, оның үстіне мынау Бейшен Құранбек деген бауырымыздың атында үлкен журналистер үйіне ат беріп, оның үстіне мынау айтыстың ақтаңгері, жетісудің жүйрігі де, дүлдүлі де Айтақын ағамыздың мерейлі тойына арнай ұйымдастырылып отырған халықаралық айтыстың өтуі. Оған мынау қазақта сөз бар ғой, жақсы біткен егістің басына, жақсы келер қасына деп, бір топ Астанадан қоғам қайраткерлері, қалымды қарамгерлер, журналистер осы бүгінгі біздің айтысымызға келіп отыр. Оның үстінде мынау айтыс десе қобас домалайды деп көрмейсіз бе мінекей? Ине шаншар орын жоқ ағайын. Залдың жартысы тұрып тұр. Айтеке, бұл біріншіден қазақ деген ұлт, қазақ деген халық бар жерде айтыс өнері ұмытылмайды деген сөз. Екіншіден сол ұлы өнерді соның шырағындай болып, шырақсындай болып өлтірмей, кейін ұрпаққа ғасырдан ғасырға жетелеп жүрген өздеріңіз сияқты айтыстың майталмандары, тарлангерлері, сіздердің арқаларыңыз. Көп рахмет, басымыз дейіп рахмет айтамыз. Айтыс күні бүгінген дейін қазақ халқымен біте қайнасып, бірге дамып келе жатқан төл өнеріміз. Жаңа заманға сай жаңғырып жеткен рухани мұрамыз. Күні кеше ғана осы Жетісу төрінде даңқты Қабанбай Батыр бабамыздың 330 жылдығына арналған республикалық айтыс дүркіреп өтті. Оған бәріміз сіздермен біздер куә болдымыз. Бүгін осы игі дәстүрді жалғастырып Жетісудың жампозы Айтақын Болғақовтың мерейтойына орай тағы бір сөз сайысын халықаралық деңгейде ұйымдастырып отырмыз. Айтыс сөздерінің молдығы мен көп жайылғандығына қарасақ, қазақ елі ақындық теңіз сияқты көрінеді дейді заңғар жазушы Мұхтар Әуезов. Расында сүбелі сөз, кестелі жұрт өккен Сүйінбай мен Қатағанның, Біржан мен Сараның, Жамбыл мен Шашубайдың ажарлы айтыстары әлі күнде жанымызда жатталып тұр. Жерлесіміз Айтақын Болғақовта сондай ұлы тұлғалардың жаңа дәуірдегі жалғасы екені сөзсіз.
Айтекен сөз майданында өзіндік мақам менен ерекше дәстүрмен келді. Жаңанау кішкентай сюжеттен көрдік қой. Далада қозы бағып, сиыр бағып жүрген, жүгер теріп жүрген 6 жасар айтақыннан, бала айтақыннан, аузынан аталы, дуалы сөз шығатын, ақылды, парасатты, ұлттық өнердің көш басында жүрген дүлдүл жампоз ақын айтақынға дейінгі жолын біз көріп өттік. Сондықтан жарты ғасырға жуық өмірін айтыс аламанын арнап келеді. Сан бәйгеде еркін көсіліп, ел мен жердің мәртебесін, қарақалықтың мұқтажын жырға қосып, ақиқатты ту етті. Ол әлі күнге сол болмысынан, сол азаматтық принципінен айнымаған ақын. Арқалы ақынның қуанышын ортақтасып, жетісу жеріне елімізге танымал айтыскерлер келіп отыр. Сондай-ақ көрші мемлекет Қырғыз елінің де жампоз ақындары, чоң шайырлары біздің ортамызда. Бұл қазақ халқына, айтыс өнеріне, айтақын Мұхамедиұлына көрсетілген лайықты құрмет деп білеміз. Айтекең айтыс сахнасының ақыны ғана емес, соңынан үлкен мектеп қалыптастырған тәлімгер ұстаз. Қазіргі таңда жаңа өзі айтып өткендей Балғынбек Имашев, Жандарбек Бұлғақов сынды бірқатар шәкірттерінің өзі қазір республикаға танымал болды. Айтыстың көш басында жүректердің алдында жүр. Бұған әрине айтекең қуанады. Жалғыз айтекең емес, біз де қуанамыз. Балғынбек те айтекеңнің ұлы да екеуі де біздің өзіміздің Жетісудан шыққан ақындар ғой. Сонымен бірге айтекең бүгін Жетісу ақындарында мектебін қалыптастыруға атсалысып келеді. Мерейтойлық шаралар аясында ақынның Нұрлы Кәусар атты кітабының тұсауы кесіледі. Қазір оның біз куәсі боламыз. Бұл кітаптың оқырманға берер мол тағылымды туынды болатынына мен сенімдімін. Шебердің қолы ортақ, шешеннің сөзі ортақ дейді халықтаналық. Ендеше ақынның тойындағы жыр аламанынан көрермен төл өнерімізге тәнті болып, риза көңілмен қайтады деп сенемін. Ортамызда отырған айтақын Мұхамедиұлына жазарыңызбен айтарыңыз сарқылмасын, бүгінгі мерейтойыңыз құтты болсын деген біледі. Олай болса, кеш иесі айтақын Бұлғақовты сахна төріне шақырамыз. Құрмет қошеметтеріңіз. Қариясы көп ел, қазыналы ел. Ақын ағамызды құттықтап келіп отырған Жетісу облыстық ардагерлер кеңесінің төрағасы Келімсей Термек Әбілмәжінұлын сахна төріне шақырамыз. Сондай-ақ талай таланттардың бағын ашып, шабытына арқау болған қасиетті өлке Жазиралы Жаркен шахары айтақын ағамыздың туған жерінен Панфилов ауданы халқының ыстық ықыласын жеткізгелі отырған ел ағасы Панфилов ауданының әкімі Сағымбек Марат Рахымбердіұлын сахна төріне шақырамыз. Құрметті жүрсер қауым, бүгін Жетісу жерінде үлкен той. Мына халықтың осынша келіп, үлкеніміз бар, кішіміз бар, жастар бар. Сықасы бөшерде отырғаны ол қазақтың айтыс өнеріне деген құрметі. Соны арқасына арқалап жүргендей көтеріп жүрген мына айтақын бауырымыздың арқасы. Соның арқасында бас қосып отырмыз. Алғашқы жұмыс деген орындары ауылдық клубтарда істеді, Айдарлауында.
Önün gün hafta kulpka mengerişi oldu. O avdandık adel kültörü de. Sönün gün atkargan jımısı osu nemen janağı aytısqa bit bura bastadı. Ana bugün 90 yıldık ötüp atkan Tokbay ağalarımızın kezindegi aytıs bastalgan uakta jasıratın jok. Birden bugünkü aytıskerler bolgan jok. Ana jaz bakındar akırında dizesine jazıp koyup содан четинен окуп отуруп, өө деп койган аган карап койуп өтүп отуратын. Сол кишилердин бастамасын ал карай жалгастырып, бүгүндө айтыс өнөр кандай деңгээге көтөрүлгөнүн, кандай бийикке көтөрүлгөнүн күбөгөр болуп отурмуз. Сонун ичинде осы айтакын өнүмүздө өз жакшы үлөсүн кошту. Казакта бир жакшы сөз бар. Элинин атын ери чыгарат. Yerinin atın yeli şıkarat degen. Sonuçtan aytakın sen özün tuğ özgün Jarkentte bikke kötördün. Sen arkalı köp tağı bilmeytin adamlar Jarkentte bildi. Aytısker akın əngimeli mesele kozgab otırganda osun töngürümünde köp degen əngimeler boldı. Al endi bugün mına kalkın seni kötörüp otur. Jarkenttin kalkı jinalıp sağa mınanday mini jip автомашинасының көлігінің кілтін жіберіпті. Оны енді жасыңыз үлкен ғой, сөйерде жүрсіз, сіз табыста деді. Соғанда мен қуанып отырмын. Оның сұртында ертеулі ер тоқым менен атың далада тұр. Оның жиған терген 5 миллиондай ақшасы бар, құрметі бар. Оны енді далаға шыққанда табыстай шығармыз. Панфилов ауданынан ардагерлер үйінің төрағасы Керімқұл Тоқтарбай. Келдің бе? Ә, міне мәслихаттың қатшылары келді. Осылар представительдер. Сондықтан енді осы елдің алдында, осы қуаныштың алдында мынау көлігін кілтін табыс етуге рұқсат. Сендер қарсылан жоқ па? Жоқ. Бір-бір ауыз айтшы. Бір-бір ауыз айтшы бер, соның көзін бір ақ басын. Айтеке, ең алдымен той құтты болсын. Осы тойдың басында қасында болған азаматтарға ұйымдастырған облыстың әкімінен бастап барлық азаматтардың бәріне басымыз иіп шынайы ризашылығымызды білдіреміз. Айтекең жай ақын емес, Айтекең ел сияқты келе салған ақын емес, Айтекең өзінше жол тауып өзінің жеке бір бағытымен, бағдарымен келген ақын, арқасы бар ақын. Айтекеңді біреу жақсы әуенмен ақын болса, Айтекең жер тепкілеп ақын болған адам. Айтекең келе жатқанда елдің барлығының делебесі қозып, қай уақытта не болады екен деп, қайтер екен мынау, тағы да үстелден құлап қалам екен деп алаңдап отырады. Ол да үлкен өнердің. Сондықтан Айтеке, сен шынымен ақ сіз осы қазақ өнерінің туын желбіретіп жоғарыға көтерген азаматсыз. Алла жар болсын сізге, басыңыз аман, бауырыңыз бітім болып, сізді қолдайтын, қолтығыңыздан демейтін осыншама халқыңыз бар, сіз бақытсыз. Басыңыздан бақ, астыңыздан тақ, деніңізден сақ кетпей көп болып, көл болып, мәңгілік ел болып жүрек. Рахмет. Халықтың тағы бір айтқаны бар еді, менен ұмытып кетпей айтайын. Бегімбеков Жандарбек деген азаматпенен осы айтақын екеуі қатар шықты. Қатар шықты, жолдас болды, айтыста бірге жүрді. Бірақ Бегімбетов Жандарбек ерте өмірден озып кетті. Сол кезде осы айтақының ұлы өмірге келді. Қазіргі Жандарбек сол досы Жандарбек қайтыс болғанда өмірге келген. Соның атын қойып елге барып, мен осы мынау досымның атын қоямын. Құдай қаласа осы Жандарбектің де менің де рухым дарып, осыған биіктен көтерсін, рухын дамытсын ары қарай деп тура айтқаны келді. Иншалла тауба. Бүгінгі Жандарбек сол бұрынғы Бегімбетов Жандарбектің жаңағы ізін жалғастырушы деп білуге болады. Сондықтан мына жерде екі шапан бар, біреуін айтақынға, біреуін сол Жандарбек баламызға да деп халық беріп жіберді. Соны қабыл алыңыздар.
Hürmet hoşametleriniz. Aytaq nağamızı bir kuttuktak boyayık. Hürmetli el ağaları. Assalamu alaikum. Ardaqtı ağayın. Bul menin toyum emes. Bul küllü kazaktın toyu. Bul edebiyetin toyu, bul medeniyetin toyu. İlyas Jansugurov atamızdın mınantay sözü var. Öz ölü öz yerin eskermese el deki kaydan alsın kemenger deyip. Men özümde kemengerim deyip burgan jokmın. Menin aldımdağı ağa buğundardın babalarımız salıp ketken izge özümçe sara jol saldım deyip oylaymın. Sonduktan meni osınday lüken marapatpenin alpettep jatkan memleket başısı Kasım Jomart Kemelulna, oblıs akimi Beybit Öksükbayulna, medeniyet salasına және Panfil белінен келіп отырған менің елі жұртыма бір қауым елге осы елдің атынан үлкен рахметімді айтамын. Рахмет сіздерге. Ал, құрметті ел ағалары, құтты орындарыңызға жайғасуларыңызды сұраймыз. Aytaqın ağamızın Nurlu Kövser kitabının tısaugeserine kue bolınızdar. Osı şana şır kitabının tısaugeser resmin atkırı üşün sahnağa kürmetti qonaqtarımızda şaqıramız. Jurnalist, qoğam qayratkere, Kazakstan Respublikası Jurnalistler Akademiyası'nın akademigi, Kazakstan'ın enbek sinirgen qayratkere, Kazakstan Respublikası'nın Parlament Senatı'nın Әлеуметтік Мәдени Даму және Ғылым Комитетінің төрағасы Нұртөре Байтілесұлы Жүсіп, халықаралық республикалық жыр мүшәйраларының жүлдегері, журналистикаға сіңірген еңбегі үшін медалінің иегері, Парламент Мәжілісінің депутаты Жанарбек Садықанұлы Әшімжан. Құрмет қошаметтеріңіз. Ардақ ағайын, құрмет қошеметтеріңіз құтты болсын. Шашу ағайын, шашу. Тағы бір мәрте құтты болсын. Жер жанаты Жетісудың даласын дүбірлеткен, дүбірлі думан, мерейлі мереке құтты болсын. Айтысын сақтаған ел хайлайдым, хайлайдым, хайлым, хайлайдым ай. Хайлайдым мен қазаққа аты шыққан,
айтақымдай жүйрігім баптаған ел қайлайдым. Қайлайдым, қайлым, қайлайдым ай. Алпыстан асты айтыстың айтақымдай тұйғыны, жердің мейін шығарған жеті судың жүйрігі, аңыз болған сөз түгіл, арқаланған қимылы, аямасын қолдауын, шатырлатсын қолдарын, көрерменнің жиналға осы болсын сыйлығы. Хайлайдым, хайлым, хайлайдым ай. Кім білмейді қазақта ақын нұр қалып тұлға тұтты хайлайдым. Хайлайдым, хайлым, хайлайдым ай. Ел жұрт өстіп жиылып ай. Құрметтеген ақын ғана болады шын бақытты хайлайдым. Хайлайдым, хайлым, хайлайдым ай. Айтыстағы стилін түрлі түрлі түрлеткен қазақ пен қырғыздың ақындары үлгіткен. Әзіл айтса күлдіріп, шындық айтса бүлдіріп, бірге жүрген дүрмекпен хайлайдым, хайлым, хайлайдым ай. Жерді тепсе шаңғылған, жырды төксе таңғылған, талант еді бұл неткен, аңыз болған айтыста, абыз болған алпыста, кеш иесі ортада, қол соғайын құрметпен хайлайдым, хайлым, хайлайдым ай. Duman bol jatkan jok kündelde, dombramdı kolga layım birdemde. Aman bısın aytakın dep aytıs dep, alıp uşup ağılgan el bul jerge. Ölen süygen talgamından aynaldım, özlerinsiz kerek biz biz kimderge. Алпыс үшке келіп қапты әкеміз, алталашта айтыспенен жүргенде, қырық жылда еңбек етті өнерге, аяқпен де, иықпен де, жырмен де, ел жұрт болып елеп жатса еңбегін, ұқсамайды бекер өмір сүргенге. Бала күннен мені қосып айтысқа, деп үйретті сүрінсең де сыр берме, жүрегіне қанша салмақ түстеген, домбыр алып мен додаға кіргенде. Айтақыннан астың дейді біреулер, жүлделі боп жүйрік көлік мінгенде, әкемізден озу үшін өмірде, Жандарбектей болу керек ол менде. Әкемменен жарыс баяқ разымын, құлагердің құлыны боп жүргенге, көгершінде әкесінен үш бұдақ, төмен барып қонақтайды білгенге. Сол әкенің құлатпасам байрағын, ең бастысы сол ғой менің жүлдемде. Шабыттанып сөйлесін деп мынау бер, шапалақты шапағат дел ұра бер, отызында орда бұлса қиналмай, алпысына абыроймен шыға дер. Жандарбегін жалғастырған өнерге, немереңіз болсын енді мұрагер. Жазда күннен, қыста желден қорған боп, асқар тауым сен қасқайып тұра бер. Жазда күннен, қыста желден қорған боп, асқар тауым сен қасқайып тұра бер. Халайық, халайық, берменірек қарайық, өнел жастар бізедік бір кәдене жарайық. Зенетке шықса атамыз, тізгінді біздер алайық, сұңғардай бұлтты жарайық, тұлпардай топта шабайық. Айтақын ата, сіз құсап, өлеңнен өрнек салайық, сіз шыққан биік шыңдарға, алқынбай бізде барайық. Сүйінбайдан бата алыпты, кешегі Жамбыл Жабаев. Біздер де бүгін сол құсап, өнерге даңғыл жолдасап, пенсияңызды алмаймыз, батаңызды алып қалайық. Біз болашақ ұрпақпыз, үміт күткен еліміз. Өнер жолын қусақ деп, арман еттік көріміз. Зейнетке шығып атамыз, ақталды еңбеккеріміз. Нәсіп болсын біздерге, сіздің шыққан төріңіз. Нәсіп болсын біздерге, сіздің даңғыл жолыңыз. Жайылсын көкке қолымыз. Батаңызды беріңіз!
Я жараткан жапар ием, кудуретті күшті бір Алла, саған ғана сыйынып, сенен ғана тілеу тіледік. Жастарды лайым тілдінің көзінен сақта, сұғанақтың көзінен сақта. Сүйінбайдай сұңғыла тілді болсын. Бақтыбай аталарындай жырмар болсын. Абай даналарындай теңізді тереңді білімді болсын. Өлең жырдың жорғасы болсын. Қырық шілтен қызыл ияс жолдасы болсын. Бір Алла өзі қолдаушы болсын. Аллаху акбар. Ардақты ағайын, мынау қасиетті домбыра қос жегінде, қос пернесінде күллі қазақтың шежіресі мен тарихы жатыр. Қазақтың мұңы да, шері де, қуанышы да, тарихы да бәрі осы домбыраның шанағында. Осы қасиетті домбыраны Жандарбек 13 жасында ұстап топқа қосып еді. Ендігі мектептің білімін тағы бір Бұлғақовтар отбасынан немерем 7 жасар Нұрлы Мұхамеди ұлына өз қолыменен тапсырайын. Сүйінбай атасындай, Бақтыбай бабасындай үлкен ақын болуға Алла нәсіп етсін. Ал айт балам хайлайымды тыңдайық. Молодец.
Ay Nurday айтсамын кемпир менде дедиң бе? Я. Ай Нур кемпир эмес, кемпир ауыз ғой ол жибер. Тістеген жер жібермейді. Балғым екпен айтсаң қатты тиіспей ақ қой. Ата бәрі ренжіп қалады, құдамыз ғой. Әкесі атасы жабылып, жалғыз ақынымызды жығып тастады деп айтады үндеме. Жандарбекпен айтысуға болады балам. Оны мен де айтысқан. Мен компартияны жырлаған, ол Нұр Отанды жырлаған. Айтыстың аяғында екеміздің қайсымыз жеңді, әке жеңді ме, бала жеңді ме деп ем. Екемізді айтысқа баптаған мамам жеңді деп айналып кетті ғой. Айтыса бер. Құдай жо алдыңнан жарылқасын балам. Осы қырыңнан талма. Хайлайлым біздің үйдің темір қазығы. Аяқты қос, иықты қос балам. Талма кеттік. Жетісу облысы әкімдігінің қолдауымен өтіп жатқан кешіміздің салтанатты сәтін халықаралық ақындар айтысымен жалғастырамыз. Бүгінгі айтыстың жүргізушісі республикалық айтыстар мен жыр мүшәйраларының бірнеше дүркін жеңімпазы, Қазақстан жазушылар одағының және айтыс ақындар мен жыршы термешілердің халықаралық одағының мүшесі, филология ғылымдарының кандидаты, доцент, Қазақстан Республикасының құрмет орденінің иегері және мәдениет саласының үздігі ақын Серікзат Дүйсенғазы. Қарсы алыңыздар. Ассаламу алейкум ардақты ағайын. Осы керемет мерекелік кешті маған дейін жүргізген жаңа өздеріңіздің жерлестеріңіз Бауыржан Базарханұлы бауырымызға да бір қошемет деп қойыңыздар. Бүгінгі алаштың айтақынының, жетісудың, жел жүйрігінің, облыстарыңыздың, бас ақынының мерейлі кеші құтты болсын ағайын. Біздің айтыс ақындар мен жыршы термешілердің халықаралық одағының төрағасы, осы айтыстың продюсері Жүрсін Ерман ағамыз қазір сырқаттанып жатыр, естіген шығарсыздар. Бірақ кеше өзінің әлеуметтік желісінде, парақшасында сонда жазған екен айтыс ақын ағамыз туралы. Осы айтыстың өркендеуіне 40 жыл үлес қосқан біздің атақты ақынымыз айтақын ертең елінің қошеметінде бөленейін деп жатыр екен. Мен өзім айтақынның басқа айтыстарынан басқа баласы Жандарбекпен айтысын жасағаныма ризамын деп жазыпты оқысы. Яғни әке мен баланың айтысын жасаған бір керемет классикалық үшін жасаған деп бағалаған екен. Жүрсін ағамызға да бір қошемет деп қояйық. Аман есен ортамыз қорғалсын, Европаға емделуге бара жатыр. Енді бұл жетісу өлкесі ақындықтың дәні бар өлке. Бұл өлкеден бүкіл алаштың, қазақтың марғас ақындары шыққан. Кешегі Қаблиса, Қабан жырау, оның бер жағында атақты Бақтыбай ақын, Біржан айтысқан Сара Тастанбек қызы, оның бер жағында көптеген халық ақындары, Қалқа Жапсарбаев, Қуат Терібаев бастаған, оның бер жағындағы Әбікен Сәрібай баталарымыз осындай көптеген ақындар шықты. Солардың ортасында біздің айтақын ағамыз алтын көпір болып, біздің дәуірімізге осы ақын айтыс жеткізген осы өңірдің үлкен бір тұлғасы. Біз солай бағалаймыз. Мен өзімді де сол айтақын ағамыздың қасына 30 жыл ерген інісі шәкірт ретінде санаймын. Осы айтысқа келіп отырған қазір көресіздер, мықты ақындардың барлығы да мен сияқты, оның ішінде 4 шәкірттері бар және мен сияқты айтақын ағамыздан үлгі алған қасында ескен азаматтар бар, соның бәрі шақырылған. Ендеше көп созбайық. Барлықтарыңыз айтыс күтіп отырсыздар. Қазақтың ең мықты ақындар бүгін сахнамыздың төрінде, соларды шақырайық онда қошеметпен.
айтақыннан алмайтын мақамы бар. Тақиясы және де сақалы бар. Хайлайлым, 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 хайлайлым ай. Балғын бекте яқында қарса лайық. Бес атанға жүк болар атағы бар. Хайлайлым, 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 хайлайлым ай. Жеті судың жорғасы, осы айтыстың молдасы, Балғын бекті ағайын қиқу салып қолдашы. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Еркектерді айтыста жазалайтын, Төп санасын халықтың тазалайтын. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Айнұр ақын келіп тұрой айтақынды, Отырғызып, тұрғызып, мазалайтын. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Көтеріп жүрдің ақтуын, талайдың басқан аптығын, Қарсалайы ғайнұрдай айтысы әппәғ аққуын. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Қалдыратын тарихта ау, жыр мен белгі, Осы тойға тағы да кімдер келді. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Домбырасын мылтықтай кезенетін Түркістаннан бек арас келер келді. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Халқа сыйлап демалыс, келді атақты бегарыс. Бегарыс ақын келмесе, мына жарыс не жарыс. Атқа мінсе шабандоз, айтысқа шықса террорист. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Қазақ түгіл бұл тойға ой, қырғыз келді. Бір жігітпен құпырған бір қыз келді. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Мәмбет топта күндей бобай жарқыраса, Изат сынды жайнаған жұлдыз келді. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Көрші жатқан ауылым, қырғыз туыс бауырым, Жырға бөліп қайтыңдар жеті судың қауымын. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Әсел ханның сақтаған ау бұл мұрасын, Тәушен аба сыйлаған домбырасын. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Балтамызып сөйлесе ау кәрим ақын, Арқа қызы бағайын қолдырасын. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Мына бала не дейді ай, деп бастайтын өлеңін. Кәрима ақын келіп тұр, көрсетім деп өнерін. Түсірмеген айтыста Шымкенттің беделін. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Келген жері қадірлі ай, Қарағанды. Мақсат ақын шулатқан аламанды. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Қырқынды айтыста зарға сатып, Қарық қылған қалжыңға бар адамды. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Сарыарқалық мақсатым, жаны жайсаң жақсы ақын, Айтысуға қыздармен өзіңнен жоқ басқа ақын. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Әуенімен ерекше Мұрадымдай оралдан жүрегі бар. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Сүйінбайға ұқсаған мақамымен, Жорабектен аумайтан юморы бар. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Жасаймын деп қайыпты, көп жинаған лайықты, Айтыстағы екпіні елестеткен жайықты, Мұрадымдай ақынға бір қошемет лайықты. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Жастар шықса қуанып ой, тасынамыз, Жалғас телден қалайша жасырамыз. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Алтауызын ауылдың ой, айтайын деп,
ашық ауыз хайлайлым, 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 хайлайлым ай. Айт ақынның шәкірті болып жүрген бүгінгі, қарсы алыңдар Жетісу шалқас пенен сырымды. Осындай жастар тұрғанда қарының мәңгі ғұмырлы, хайлайлым, хайлайлым, хайлайлым ай. Бәрекелді. Филармонияларыңызда ақын екен барлық шетінен. Ардақты ағайындар, осы сіздердей көлгөсір көрермені бар. Бүкіл филармониясының барлығы ақын. Біздің қазақтың айтысы өлмейді, айтыстың айтақыны өлмейді деп санаймыз. Енді арғата жалғастырайық. Бүгінгі осы айтыс ұйымдастырып жатқан әрине өз-өзінен болмайды ештеңе. Бұл айтысты ұйымдастырып жатқан осы Жетісу облысының әкімдігі. Әкімі ортамызда Бейбет Өксікбайұлы Исабай ағамыз отыр. Айтыс ақындары мен жыр термешілерінің халықаралық одағының атынан және барлық айтыс ақындарының атынан осы Бейбет ағамыз бастаған азаматтарға алғыс білдіреміз. Енді қадірлі ағайындар, айтыс болғаннан кейін оның қазысы болады. Қазылар алқасы бар ортамызда. Қазылар алқасында жай адамдар емес, барлық осы айтыстың ортасынан шыққан кешегі біздің ардагер ағаларымыз. Бір-бір өңірдің айтысының төрінде жүрген, көшін бастап жүрген ағаларымыз, соларды таныстыруға рұқсат етіңіздер. Қазылар алқасының төрағасы, атақты айтыс ақыны, Көкшенің көкжалы, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Ақмола облыстық тарихи өлкетану музейінің директоры Құдайберлі Мырзабек Көкшетау. Қазылар алқасының мүшесі, ақын, құрмет орденінің Ерен еңбегі үшін медалінің иегері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, халықаралық Жамбыл Жабаев, Әнуарбек Байжанбаев атындағы сыйлықтардың лауреаты, ақпарат саласының үздігі, қазақтың айтыс өнерін жыр термесін қазақ радиосынан насихаттап жүрген атақты журналист Қошан Мұстафаұлы, Астана қаласы. Қазылар алқасының мүшесі, айтыскер ақын, Айтыс ақындары мен жыр термешілерінің халықаралық одағының мүшесі, Қазақстан жастар одағы сыйлығының лауреаты, мәдениет саласының үздігі, ерен еңбегі үшін медалінің иегері, Жаңақорған ауданының құрметті азаматы, атақты айтыс ақыны Сыздықов Әбілқайыр. Қазылар алқасының мүшесі, тағы да біздің ардақты ағамыз ортамызда тұрған ақсақалымыз, атақты айтыс ақыны Тараздан шығып айтақын ағамызбен талай додаластыр жасаған өз жаңа күліп жатыр. Менің атағым жоқ деп, бірақ сақалымыз бар деп отырмыз. Шорабек Айдаров ағамызға қошемет. Қазылар алқасының құрамында тағы да сол біздің Жамбыл өңірінен, Қордай өңірінен шыққан атақты айтыс ақыны, біздің қазақтың небір марғасқа айтыс ақындарының қыздары бар, білесіздер, Әселхан апамыз, Әсия апаларымыз бастаған солардың Көшінің бел ортасында жүрген біздің ардақты ақын апамыз, мәдениет саласының үздігі, атақты айтыс ақыны Күмісай Сәрсенбаева, Жамбыл. Қазылар алқасының мүшесі, ақын, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі, ерен еңбегі үшін медалінің иегері, атақты айтыс ақыны Серік Қалиев ағамыз Алматы қаласы. Ешкім қалып қойған жоқ па? Бәріңіз айтқан сияқты, мен енді ардақты ағайындар. Айтысты күтіп отырсыздар, бәріңіз айтысты бастайық онда. Сіздердің қошеметтеріңіз бен ақындарымыз сахнаның сыртына шығып дайындала беріңіздер. Мен қазір алғашқы жұпты хабарлаймын.